Ал Оңтүстік Судан билігі біріккен ұлттар ұйымы бітімгерлерінің қосымша санын қабылдаудан бас тартты. Бұл жөнінде осы ел президентінің баспасөз хатшысы мәлімдеді. Негізі бұған дейін біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі мемлекетке қатысты қарар қабылдаған болатын. Оған сәйкес Оңтүстік Судандағы 12 мың бітімгерге көмекке тағы 4 мың адам жіберіліп, олардың миссиясы ұзартылуы тиіс. Егер Африка елі бұған қарсылық танытса, халықаралық ұйым қару-жарақ жеткізуге әмбар қоятын ескертті. Айта кеткен жөн, өткен айда Оңтүстік Судан астанасы Джубада қарулы қақтығыстар қайта өршіді. Оған үкімет жасағы мен вице-президент жақтастары қатысқан. Текетірестер салдарынан 300-ге жуық адам көз жұмып, тағы 100 мыңнан астам тұрғын көрші елдерге бас сауғалаған.